Пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні, қиясың-ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Мұқағали Мақатаев, «Тау бір аңыз». Тау бір аңыз, тау дастан, таусылмаған әу бастан, тоқтап қалған керуен бір-бірімен жалғасқан. Жетер жерге жеткенде, керуенші кеткенде, шығыс пен батыс жалғасырып шөккен бе? Бұлттан бұйда тағынып, көктен көрпе жамылып, таулар жатыр аңырып, сапарларын сағынып. Жетер жерге жеткесін, мәңгілікке шөккесін, оятпаңдар, байқаңдар, таулар тұрып кетпесін. Тау бір аңыз, тау дастан, таусылмаған әу бастан, ана жердің төсіне алып сәби жармасқан.